Готов? Ойбай, кәдімгідей радиаторым ауырып кетті ғой менің дейтін. Так, қаяқтан мен өзі? Айтпақшы, мен дейтін сапармен мына келген екенмін ғой. Так, бірінші, так, видеомды бастап жіберейін. Так, барлықтарыңа сәлем, сендермен бірге мен Маккуин, яғни Найзағай Маккуин. Я, достар, бүгінгі бөлімде дейтін, бүгінгі бөлім болғанда мен жаңадан видео түсіріп тұрмын. Маккуиннің бірінші видеосы осы жолы, достар. Бүгінгі бөлімде қандай қызықтар болады? Мен андай, қандай еді аты, так? Радиатор Спрингс деген бір жерге тап болдым. Я, достар, давайте видеоға лайк басып, арнаға жазылуды ұмытпаймыз. Бүгінгі бөлімде біз көліктер жайлы әңгіме қозғайтын боламыз. Е, әңгіме болғанда мен, короче, мына жақта қандай көліктер жүр екен? Так, мен дейтін бұл жаққа жаңадан келдім, достар. Сондықтан мен қазір біраз... О! Ей! О! Сәлем бе! Ассалаумағалейкум, бауырым. Уағалейкум ассалам, бе. Не істейсің, біздің радиаторға қос келдің, е? Радиаторға ма? Ей, жан, мынау. Е, сен түрік, қалай-қалай? Е, сен есімің кім? Е, менің асым Метр. Метр, метр, андай. Метр? Өлшейтін. Сен әзілқой екенсің, ә? Мәссаған. Е, Метр, мен осы жаққа тап болдым мен. Мен ба? Да, бұл енді. Мен Макларенмін ғой, Макларен. Иә, бүйтіп қойып, так, қазір мен дейтін гоночный машинамын ғой, мен гоночный. Білмейсің ба? Мен қалай танымайсың, мен звездамын ғой. Гоночный машина. Сен қай жерің гоночный машина ұқсайды? Сен деген памперс киіп жүрген балдарға ұқсайсың ғой. Ей, не прикол қысып тұр ма не? Мен дейтін гоночный машина түрім ұқсамай ма не? Қарасай түріме. Ой, жарайды, жарайды, жүр, жүр. Бұл қала деген радио... Е, мен есімім сұрамайсың ба не сонда? Есіміңді не қылам білем ғой, үстіңде жазылып тұр ғой есімің деген, не қылам сен есіміңді? Ойбай, қай жерде жазылып тұр? Е, ол менің спонсорым, Рустеза дейтін. А, да? Е. Ой, атың кім болады сен? Атың кім болады? Менің атым Найзағай Маккуин. Кчау! Маккуин? Кчау дейді ғой. Өзің кетті. Е, жүр, мен сені таныстырамын бұл қаламен, жүр. Қой, сен бүйтме. Эвакуатор маған керек, бірақ я бір жерге түсіп қалып жатсам, көтеріп шығарып аласың ғой мен, е? 1 миллион теңге ғой. Е, бас салмай жатыр, ақша құмар екенсіңдер сендер. Е, мынау, в общем, қандай радиатор, қандай дедің? Радиатор Спрингс. Спрингс па? Кеттік онда, е, таныстыр мені. Е, мына жақта ешкім жоқ па не, сенен басқа? Не қылып жүрсің кеше бір өзің? Қазір мен басқарып отырмын бұл ауылды, қаланы, жүр, жүр, давай. Қойшы, сен басқарып отырсың ба не? Адамдар қаяқта сонда? Жүр, адамдар, адамдар несі? Адамның аты келді. Ой, адамдар деп па ғой, көліктер қаяқта? Бұл жақта адамдар өмір сүрмейді екен ғой, айтпақшы. Не ол? Мынау, артыма не тағылды? Кет, жүр, адам күлкісін келтіреді екенсің сен. Мына жақта деген біздің, короче, баллон керек па саған, баллонның покрышкаң жарылса, радиаторың ауырса, короче, больница ғой былай айтқанда саған. Қойшы та, мынау ма? Қаны көрейік ішін. Бұның ішіндегі адамдар қайда? Адамдар саған, ана покрышкаларды қарай, анау, саған. Бұл покрышкаларды ала алмай ма? Ақшаң жоқ қой сен, бейшарасың ғой сен. Ой, ой, ақшам жоқ екен ғой. Ей, бейшара деме мен, мен гоночный машинам, мен дейтін білесің ба, қандай скоростьпен жүретінімді? Чао! Сендермен Найзағай Маккуин және де Мэтр. Достар, давайте видеоға лайк басып, арнаға тіркелуді ұмытпаймыз. Давайте, достар, бәрімізді 1000 подписчиктен жоғары жеткізіп тастайық. Мэтр екеуміз сіздерге сенеміз. Келесі көліктер видеосын, Молния Маккуин мен Мэтрдің видеосын жалғастыратын боламыз, достар. Сондықтан тіркелуді ұмытпаймыз. Я, Метр. 10 000 лайк жинаңдау. 10 000 лайк. Е, достар, чао. Метр. Мен дейтін секундына 300 емес қазір, так, 225 миллиметр жүремін. Қазір Приора сондаймен жүреді ғой. Ой, маған Приорасы десе. Кеттік онда, Метр. Так. Тағы не бар, е? Қайылдың өзі қиын болып кеткен ғой маған. Неге жай жүрсің ей, түсінбеймін мен сені. Мен сияқты бассай былай тез-тез, опа деп. Ей, біз де жас шақта сен сияқты жүргенбіз дейді. Ойбай, қартайып кеттің ба не? Жүр кеттік, жүр, қырыласың ба менімен? Қырыласың ба деппін ғой. Сенімен қырылғанда. Давай, жүр кеттік. Ақ деген енді осындай орман, былай айтқанда. Әдемі ма? Орман? Тал жоқ қой, жынды. Тал жоқ қой, бірақ. Мә, мына тастарды қара, ана тастарды, мә саған. Бұл тас емес, бұл таулар. А, бұл тау ма? Ойбай, мынандай тау бола ма не? Иә да, таулар, таулар енді екі тау болады өзі. Біреулер тауға шығып шай ішеді. Түсінсең. Ойбай. Сен метр чё-то біртүрлі адам екенсің. Так, достар, прикинь, мен метр деген бір адам тауып алдым. Адам дей бердік қой, көлік тауып алдым, прикинь, ойлаңыздаршы. Сен не, блогерсің ба не? Иә, мен дейтін өзіме видео түсіріп жатырмын ғой. Кел, кел, амандас. Менің подписчиктарыма. Кәні. О, бәріңе қалайсыңдар, метрдің подписчик. Мен ғой, менің метрдің подписчиксіңдер өзіңдер. Метрдің. Вот, мынау деген. Сен де түсіресің ба не? А? Сен де түсіресің ба не? Видео? Жоқ, түсіріп білмеймін ғой, сендер сияқты. Кәріміз ғой біз деген. Түсірсең, үйретсең, сурет шығармын енді мүмкін. Бірақ қазір түсірмеймін мен деген. Қазір түсірмейсің ба? Онда жақсы, кеттік. Тағы не бар? Ох, бұл, мына тауларды қарасай. Таулар қандай әдемі. Таулар қандай әдемі, иә, сондай. TikTokта көріп алғансың ғой деймін. TikTokқа тойып алыпсың ғой сен. Жас, қазір жас гонщиктер деген жас машиналар TikTokқа кіріп өлетін болды ғой. Иә. Сондай ма? Дұрыс емес, жүр. Сен мен давай, давай, бері кел, бері кел, бері кел. Жүр, менімен давай гонка қойдасың ба? Давай, кеттік. Ой, сен менімен жарысқың келіп тұр ма? Ой, бо. Иә, давай. Бұяқтың жолын білмейтін шығармын, бірақ мен. Бәрібір мен білемін ғой жақсы. Давай, кеттік. 1, 2, 3, кеттік. Ес, бірінші бастап кеттің ғой сен. Қалып баратсың ғой мені, қалып баратсың ғой. Мен сенімен жарысып жатқан жоқпын. Келесіде жарысармыз. Мен шаршап. Машинам дей ма? Гонщик машинам дейді ғой. Гонщик машинам не? Я, мен түрімді айтып тұр ғой, гонщик машина екенім. Неге түріме сенбейсің? Қарасай мен, таза қарасай мен, покрышкаларымды қара, менің дейтін немді қара. Аты не аты, так, өзім де білмеймін атын. Жақсы метр тағын. А? Тағы не? Оқиғасын қалай айтамын мен сен гонщик машина деп кетсей, қылсайсың. Ой, онда сен гонкаға қатыссай болмаса. Мен сені алып кетейін ба гонкаға? Давай, давай, алып кетесің ба мені туысына? Қандай андай ішінде Макларен, Феррарилар бар ма? О, Феррари, Феррари бәрі бар оның ішінде. Ойбай, не машина бар, бәрі. Еще олар маған фанат қой, білесің ба? О, сен өліп қалған кезде мен артып кетемін сен, мен артыма тұрсай, артып кетемін сен өліп қалған кезінде. Гонкада жүріп өліп қаласың ғой сен, бұйырса. Ойнап айтамын, ренжіп қалып жүрме. О, мына не бар, е? Опа. Мына не бар? Мәссаған, достар, давайте видеоға лайк басып отырайықшы. Қараңыздар, мен қасыма бір досым тауып алдым. Аты Метр екен, түрін қараңыздаршы, түрі чё-то нормально бар. Қараған қараңыздаршы, қатты қарап тұр мына адамға дейтін. Так, және Метр, Метр кеттік. Тағы не бар мына жақта? О, мына жақта ауыр шаруашылығы ма? Мына тракторлар жүрсін, аларды қорқытамыз жүрсін. Қумаш қақтың тракторы, не ақ қорқытасың? Олар қазір ертең бізді өлтіріп қоймаса тағы. Өлтірмейді, жүрсей. Ой, е. Ады қарасай. Маған бұзып кетесің, короче, көрдің бе? Бұзу керек бұлар деген. Бүйтіп бұзады, көрдің бе? Не, артынан кетіп баратсың не? Енді сенің артында жүрмесем, енді қаяқта жүремін? Шөптердің үстімен жүрмейтін шығармын. Қиын ғой, ойбай. Так. Қаяқта трактор жоқ сияқты ғой. Йо, сен дейтін. Трактор кетіп қалған, бармай, өлтіріп тастап жүре сені. Сен тез жүре алмайсың ғой. Қаша алмайсың ғой сен. Ойбай, мынаны қара, е. Ой, мынау дейді, ұйықтап қалған, қандай-қандай төрт бұрышты ұйықтап қалған ғой олар, е. Мынаны қара, Метр. Қайдан көріп тұрсың, е? Мына ортада тұрған ана тракторлар көрдің ба? Төрт бұрышты болып. Дұрыс қой енді, сөйтіп ол сондай болу. Ойбай, тастар, ойбай, тастардың үстіне әрең міндік қой. Я, в общем, Метр, мәссаған, ауылдарың бірақ әдемі екен. Енді қыздар, қыз көліктер бар ма, қыз көліктер? Бар ғой, бар ғой. Бар ма? Қойшы, көрсетші, кеттік. Кеттік, кеттік. Метр, осыдан бастамайсың бе бағанадан бері? Ой, сен ауылды көрсетіп маған. Шығатын жер қақтады, ұмытып қалдым ғой. Шығатын жер қақтамаң. Ұмытып қалдық қой, білмеймін ғой, ұмытып қалдым ғой. Қақтады шығатын жер. Ой, бұл шығатын жерін таба алмай жүрсің, енді білмейсің қақты. Сындырып кетеміз е. Сындыр, сындыр. Ой, сен таза бұзықшылық екенсің ғой, қазір тағы тиіссе не болады мына жаққа? Келіп адамдар келіп үстімізден полицейлер келеді ғой, полицей көліктер. Тиіспейді, тиіспейді, тиіспейді. Тиіспейді ешкіме, жүр, жүр. Кет, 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 кет. Немен асфальтпен барайық. Солай деп айтты. База жоқ бірақ. Түрің әдемі екен бірақ. Қойшы та, мен саған ұнайтын қыз емеспін. Ұнайсай маған, не болып ұнасаң маған, а? Жар, ойбай, мына жерде яма, яма жолдың бәрі, яма, яма, яма. Яма екені көрініп тұр, Мына жолды кім төсеген, қап-қара қылып төсеп қайтты ғой мына жолды. Мен қайдан біліп, мен сұрап. Жүрек, тағы не көрсетейін саған, Ресторандар бар ғой, қара, жүр. Қана? Нақты, ой, айтпақшы. Ой, айтпақшы, нақты не, майым, заправка бар ғой, айтпақшы, нақты. О, заправка. Мынау не машина вообще? Өліп қалған машиналар ма, төрт бұрышты болып? Сен қаяқтан білесің оны? Заправка бар екен ба? Мен тұрған жоқ па енді, заправка тұрған жоқ па? Көзбен көріп тұрған жоқпын ба? А сен көзің соқыр ма десем? Ай, метр, ай. Приколчиксің, Метр емес, метр десей, метр. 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 Неге метр атың? Кім қойған сенің атыңды? Мен қаяқтан біліп, топасың ба? Апам мен, не, атам мен өлшеп атқан ғой бойымды. Сол кезде метр таппай қалған ғой, сосын мен метр деп қоя салған ғой. Сенің айтпақшы капотың қайда? Сен капотың көрінбейді ғой, че-то. Мәй. Ақша керек болып сатып жіберген ғой. Ақша керек болып сатып жібергенсің ба? Ой, капотын сатсаң ба әлі да, білмеймін. Қалай демалып жүрсің? Жақсы демаласың ба былай? Радиаторға ішіне кіре ма бірдеңе? Ауа кіре ма? Иә, жақсы, шүкір, шүкір, Аллаға шүкір. Машина. Бізді Қазақстанда айтып жатыр ғой, бізді 90-шы жылғы машиналарды запрет қойып жатыр екен ғой Қазақстанда. Прикинь, болды ғой, мен деген пенсияға кетейін деп тұрмын ғой. Бәсе, пенсияға кету керек сияқтысың ғой саған. Иә, мынау үшін қалып баратсың ғой. Қалаға баратын жол ғой мынау, иә, примерно. Иә, иә. Саған бұл жаққа шығуға болмайды ғой, білесің бе? Неге шығуға болмайды? Өйткені сені жеп қоямын ғой. Так, достар, короче, мынау чё-то біртүрлі екен, бірақ маған қаланы таныстырып кәдімгідей бір ақ көңіл сияқты, бірақ сонда да түрін қараңдаршы, ана келатқан. Так, достар. Сен досың боласың ба? Сен ба? Иә, досың боламын мен сен. Мен сенімен дос болмаймын ғой зато. Қой, сенімен дос болу керек. Сен менімен дос болу үшін деген, сен деген 100 миллион теңге тұратын Феррари болуың керек қой. Сен бір теңге тұрмайтын шығарсың. Не үшін Феррари болуым керек? Мен Макларенмін, қарасай. Макларен, е. Мына звукты көріпсің ба? Шығара алмай жатырмын звук. Сосын қазір просто кішкене шаршап қалғам. Осырып атсың. Короче, қыздар бар деп едің ғой, айтпақшы, қыздар жоқ па не сонымен? Қыздар болса мен жүремін ба? Айттық қой кеткен бәрі деп. А, кетіп қалды ма? Айтқан жоқсың ғой сен кетіп қалды деп. Ай, бағана айттым ғой, адамдар кетіп қалған, бұл жақта жоқ деп айттық қой, не деп сұрай береді. Жүр. Айналып жүре береміз ба енді бір жерде, қыздар жоқ, бым жоқ, адам жоқ. Маған ошым қалаға гонкаға кету керек, әзірше мен осы жақта болам, ал кім машасын ес? Метр. Маша, күт көресің ба десет? Көргенім не болыпты? Топас. Адам Америкада өмір сүрсе, сен де машина көресің ба? Машина көреді. Прикол емес, ешқандай күлмей ақ қойшы, прикол өтпейді. Короче, достар, ойлаңыздаршы, мен мына неге кіріп бір нәрсе айта бердік қой. Короче, достар, бүгінгі бөлімде біз дейтін сіздерге, яғни мэтр, кетші бері, мен сөйлеп жатырмын ғой. Ой. Мен де сөйлейін да. Онда кішкене тұр. Иә, мен, иә, в общем, мен мэтрмен дос болып алдым, достар. Мэтрмен дос болып алдым. Енді осы Радиатор Спрингс па? Радиатор Спрингста бір 2 күн, 3 күндей осы жақта бола тұрамын. Иә, тағы да осы видеоларды күткіңіз келсе, Макуэйн, Найзағай Макуэйннан видео күткілеріңіз келсе, және де мэтрді қазып алып жүргенді қаласаңыздар, видеоға лайк. Ау. Қара, мен мэтр. Кчау! Дұрыс айтасың, кчау! Достар, видеоның соңында айта кететін лайк басып, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі бөлімде күткілеріңіз келсе, Макуин мен Мэтрді және де тағы да көліктерді күткілеріңіз келсе, видеоға лайк басып кетіңіздер. Иә, комментарийға жазып кетуді ұмытпаңыздар, достар, видео қалай шықты. Ал ендеше, сау болыңыздар. Кчау!